12 жасқа толған балаларға арналған. Жанымызға жылылық сыйлайтын жұмақ мекен, ынтымақтастық пен сүйіспеншіліктің ошағы ол әрине отбасы. Мейлі біз қайда болайық, қай жерде жүрейік, шағын ғана мемлекетіміз жанұямызда ғана жанымыз байыстабады. Өйткені әрбіріміз баланың бақытты жүзі мен ерлі зайыптының сыйластығы аңқыған ортаға асығып баратынымыз анық. Біздің үйдің шығармашылық тобы берекесі мен бірлігі жарасқан жанұялармен емен жарқын жүздеседі. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қазақылықтың қаймағы бұзылмаған қасиетті Сыр өлкесінде 30-дан астам этнос өкілдері мекен етуде. Ұлтымыздың ұлы құндылықтарын ұстанған орыс та, неміс те, кәріс те бәрі-бәрі ана тіліміз қазақ тілін жетік меңгерген. Дәстүрімізді дәріптеп, ата-бабадан сарқыттай сақталып келе жатқан салтымызды жоғары деңгейге көтеруде. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз ұлты басқа болса да жүрегі бір, тілі басқа болса да тілегі бір интернационал отбасы Ақмырзаевтар жанұясы. Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Қош көрдік. Амансыздар ма? Сіздердің шаңырақтарыңызға келіп қалдық қонақ болып. Қош келдіңіз. Рахмет. Шаңырақтарыңызға келіп қалдық қонақ болып, енді алдымен өзіңіздің отбасыңызбен, жанұяңызбен жақынырақ таныстырып өтсеңіз. Мен оң жағымда келіншегім Валентина. Отау құрғанымызға қазір 13 жыл болды. Тату-тәтті осы халыққа қызмет жасап, сол салада жұмыс жасап жатырмыз. Және де мен тұңғыш қызым Ақтоты, ең бірінші отқан. Одан кейін Әләзим, кейдің Ерке ұлы. Бірінші сынып бітірді, екінші сынып қалып бара жатыр. Әзелі, кішкентай қызымыз. Есімдер де ерекше екен. Әдемі аттарын кім қойған? Аттарын Ақтоты деп үлкен әжесі қойды. Әләзімді нағашы аталары қойды. Әзелі өзім қойдым. Әзелі, негізі қандай мағынаға саяды? Мағынасы негізі гүл даны. Әзелі қандай тамаша, ерекше есімі. Одан кейін Ақтотының жанында отырған қыз? Аделина, оны есімін өзім қойдым. Балдызым менің. Енді өздеріңіз интернационал отбасы болсаңыздар да, жалпы қазақтың осы ұлттық құндылықтарын ұстанған қазақ отбасы деуге келеді. Өйткені Әділбектің өзі қазақ ұлтынан, иә? Жалпы отбасының ең басты құндылығы ол бала дейміз ғой, баланың тәрбиесі. Жалпы баланың отбасындағы орны, енді өздеріңіз осы ұл мен қызды тәрбиелеп отырғанда ең негізгі ұстаным ретінде нені ұстанасыздар жалпы бала тәрбиесінде? Үлкенді сыйлау, ең бірісі бізде қазақта жаңа айтылады, үлкенді сыйлау өз. Балдарға жаман нәрсені көрсетпеу ғой. Отбасы болғаннан кейін ыдыс-аяқ сылдырамай тұрмайды, иә? Сондай жайттарды, жалпы мысалы арада аяқ астынан туындап қалатын кекілжіңдерді көрсетпеуге тырысамыз дейсіздер ғой. Иә, бәрекелді. Негізінен жақсы нәрсені көрсетеміз ғой, мысалы қалай қонақ күтеді, үлкенді сыйлау, басқа нәрселерді де ше. Соны қарап олар да солай өседі. Дұрыс айтасыз, анаға қарап қыз өсер, әкеге қарап ол бойын түзейді дейді ғой расымен де. Былайша бейіт дегенде ол бала бәрібір істемейді, дұрыс па? Өзіміз солай тәрбиелеген. Дұрыс айтасыз. Қатты орысшылығы ондай жоқ, түсіндіріп айту. Жалпы негізінен баланы өз еркіне жіберу, өзінің дегенін орындату дегенге сіздер қаншалықты келісесіздер? Қазір енді қоғам дамыған сайын балалардың өзіндік эгосы қалыптасып келеді, жалпы өзінің идеясы, өзіндік пікірі. Осыған сіздер қаншалықты мән бересіздер? Жалпы баланы еркіне жіберу негізінен дұрыс па? Сіз қалай ойлайсыз? Енді көбінесе бала тәрбиені анасынан алады, өйткені тәуліктің 24 сағатында көбінесе анасымен болады. Алғаш өмірге келгеннен кейін де анасының жанында болады. Жалпы көп тәрбие негізі анасынан беріледі деп ойлаймын. Сіз қалай ойлайсыз? Өзім негізі баланы еркінге жіберу керек үшін, өзі самостоятельный болу үшін. Өзіміз солай өстік, былайша. Бізге
бит, деген жоқ. Өзіміз оқыдық, өзіміз оқуға түсті. Самостоятельно өмір сүргенсің, бізде де балдарға самостоятельно өмір. Енді кішкентайынан өз-өзін кескелген ортада алып жүре алатын, я өзіне жауап бере алатын бала болып қалыптасады дейсіз ғой, негізі. Ақтоты бізде, мысалы, үлкеніміз өзі барады, сол азына өзі апарады, ынысын сабаққа. Сондай алып кетеді. Мәрекелді, енді үйдің негізінен көп жауапкершілік үйдің үлкеніне жүктеледі ғой. Иә, үлкен біз айтамыз, от ақтотыға. Саған қарап бой түзейді дейсіз ғой, кейінгі балалар. Жер өсет саған қарап, сен ертең қарайсың деп. Мына карантин болғанда үйде болды ғой енді 2 жыл ма, ақтоты. Осы қызды 1,5 жастан бастап өз қарадым. Қытай қызды өсіріп. Тәтесіне жақынырақ дейсіз ғой сондықтан. Кешеде бір неде оқуға барып келді, содан айтады әзелі. Ақтотын сағындым дейді. Жалпы кез келген ата-ана уақытының біраз бөлігін жұмысында өткізеді ғой. Мысалы, бала, отбасы, жары немесе жолдасына көңіл бөлу уақыт табыла бермейді оған. Ал сіздерде, мысалы, енді өздеріңіз де жұмыс бастысыздар, сіз жеке кәсіпкерлікпен айналысасыз, иә? Мынау үйдегі бала тәрбиесінен бөлек, мынау қоғамдағы балаларды тәрбиелеп, оларды мектепке дейін даярлықтан өткізетін балабақшаға жетекшілік етесіз. Енді негізі күнделікті өзіңіздің бала-шағаңызға, отбасыңызға қанша уақытыңызды бөлуге арнайсыз? Осы кешке не қыламыз? Қыдырамыз жаңа. Серуендейміз. Иә, серуендейміз жаңа. Демалыс аймақ. Демін, иә, сондайға апарамыз. Стараемся кешке оны не қылғасы, өйткені күндіз ол. Бәріміз жұмыстамыз. Демалыс күндері кино неге барамыз, магазин аралаймыз. Атқа мінеді, Алязин бізді кішкентай кезінен атты жақсы көреді, өз қорқпайды, ауылға сол үшін деп барғысы келеді, ауылға барамын. Ауылға балаларды жиі жіберіп тұрасыздар ма? Демалыс күндері Алязин өз ауылға барады, жаққа барып, ауылға барып. Ауылдың тыныс тіршілігін көріп өскен бала расымен де қазақылық құндылықты да бойына сіңіріп өсіреді ғой. Негізінен өзіңіз енді ер бала тәрбиелеп отырсыз. Жалпы отбасындағы ер баланың бойында қандай қасиеттер басымырақ болу керек деп ойлайсыз, Әділбек? Енді қазақта айтады ғой, 7 жасқа дейін баланы еркелетіп, өзіңнің еркелетіп өсір дейді, 7 жастан жаңа 13 жасқа дейін қолымды жұмсап өсір дейді. Сол сияқты енді Алязин биыл 7-ге толады, Құдай қаласа. Есен осы. Азаматтық жасқа келіп қалыпты ғой. 2-3 санаулы күндері қалды. Құдай қаласа 7 жасқа толады. Енді әрі қарай енді тәрбие бұл жігіттің сол қазақтың ырымдарымен өзі жаңа жылқыға мінген жақсы көреді. Өз демалыс күндері уақыттары болса бірден сол ауылға барып, Жалғаш ауданына барып, сол жақта жылқыға көп мінеді өзі. Жақсы көреді кішкентайынан. Енді отбасыларыңызда үлкендеріңіз бар ма ауылда? Үлкендеріміз негізі сол Жалғаш ауданында, шыққан жерім Жалғаш болғаннан кейін, туған жеріміз Жалғаш болғаннан кейін барлықтары сол жақта үлкендеріміздің барлығы. Енді ауылға, ата-анаға жиі ат басын бұрып тұрасыздар ма? Ақылы таудай қарияларымыз жетпей жатады ғой кейде. Енді өздеріңіз негізінен қаншалықты жиі барып тұрасыздар? Үлкендеріңіздің батасын алып, олардың көңіл қошын сұрап дегендей. Жұмасына бір рет, аптасына бір рет негізі барып тұрамыз. Болмаса өздері келіп тұрады осы жаққа. Ал балаларды да жиі жіберіп тұрасыз ғой. Ата-әженің де тәрбиесін көру керек қой балалар. Қолдары бос болса болды, бірден ауылға барады. Өзіңіздің енді қызметіңіз туралы да айта отырсаңыз, осы отбасын құрғаннан бастап, өзіңіздің еңбек жолыңызды қайда бастадыңыз? Біз жаңа айтып отқандай танысқан уақыттан бастап, біз банк саласында жұмыс істедім. Мен өзім 10 жыл банк саласында жұмыс істедім. Яғни екеуіңіз әріптес болдыңыздар ма? Басында дос болдыңыздар, одан кейін әріптес. Енді отбасын құрып отырмыз дейсіздер ғой. Қандай тамаша. Қазіргі таңда мен Арал қаласында жұмыс істеймін. Демек, сіз өзіңіздің отбасыңызда да жұмасына де 2 рет қана үйде боламын дейсіз ғой? Демалыс күндері, иә. Жалпы отбасыңыздан алшақ болу қиындық тудырмайды ма? Отбасыңыз сағына жететін шығарсыз, асығып жететін шығарсыз үйіңізге. Сағынып жетеміз әрине отбасымызға.
Жұмыс бабы болғаннан кейін амал жоқ дейсіз ғой. Солай жүрсіз. Жұмыстан тыс уақытта үйге келгенде міндетті түрде балаларыңызға көңіл бөлетін шығарсыз, иә? Әрине, бірінші балалар болғаннан кейін балалардың жағдайын сұрап, демалыс күндері қасында болып, көңіл көтеріп. Қазіргі күнде онлайн өмір ғой, видео звонокпен сөйлесіп отырамыз күнде. Қазір техника дамыған заманда өзің алыста жүргенде сезінбейсің дейсіз ғой. Валентина, енді өзіңізді жаңа сөз басында айтып кеттік. Балабақшаға жетекшілік етесіз. Жалпы қазіргі қоғамдағы балалардың тәрбиесі қандай деп ойлайсыз? Енді оларға, олардың осы қоғамдағы өз орнын қалыптастыру үшін ең негізгі фундамент сол ең алдымен отбасынан, одан кейін балабақшадан. Жалпы оларға сапалы тәрбие беруде сіздер қандай жұмыс жасайсыздар? Енді сапалы тәрбие беру үшін ең бастысы жаңа тәрбиешілер ғой енді. Главный соларға. Сол біз сайт балабақшаны 2016-да ашылды. Содан сол коллективпен шүкір келе жатырмыз осы 6-шы жыл. Ең бастысы енді тәрбие ғой енді. Өзім адамға байланысты. Енді жалпы ұлтымыздың әрбір сөзін алып қарасақ, олардың даналық сөздерінің астарында мағына жатыр. Мысалы, әке көрген оқ жанар, ана көрген том пішер деп негіз бекер айтылмаған ғой. Әкесіне қарап әләзім атқа мінеді, иә? Ал сіздің қыздарыңыз көбіне сізден қандай үлгі алады? Өзіңіз мысалы осы қазақылық құндылықты, ұлтымыздың қазаққа тән жалпы келген дәстүрді дәріптеуде көбінесе бос уақытыңызда сіз немен айналысасыз? Бос уақытында балдарға уақыт бөлеміз. Ол мына дастархандағы дәмді ақтотының өзі пісірген ғой. Ақтоты бізде тамақ бәрін жасай береді қазір уже. Енді әрине оның барлығы негізі анадан келетін қасиет қой. Мысалы, анасынан не көреді, бала соны іліп алып кетеді расымен де. Өзіңіз негізі қонақ күтуді жақсы көресіз ба? Өзім де жақсы көремін, иә, сол. Енді біз Ерсаматта даладан кәуап, бірінші енді біз бірінші орында қазір кәуап дайындаймыз. Одан кейін дөмлема дейді. Қазір енді интернет барлығы жел дамығаннан кейін қазір жалпы қарап, рецептісін қарап, өзі қалған түршесін қарап, бұжарға жасай берем өзім. Жақсы көрем жақсы қасақанды. Жалпы байқауымша сіздердің отбасылы хоббилеріңіз негізінен тағам пісіру секілді, е? Түрлі дәмдер, түрлі тәттілер пісіру секілді. Демалыс күндері отбасымызды отырып, есік алдында, ауылда отырып, кәуап пісіріп, түрлі тағамдар жасап, сөйтіп уақыт өткізіп, көңілді отбасымыз бас қосамыз. Сізді келетінізді біліп, бешбармақ әзірледік. Соған асханаға барып, рұқсат болса, асханаға барып, әкеп берейік дастарханымызға. Олай болса, мен де сізге қолғап сетейін. Валентина, енді өзіңіз жаңа айтып жатырсыз ғой, жиі қонақ күтемін деп. Сіз үшін қамыр жаю негізі қиындық тудырмайтын шығар, иә? Қамыр жаю қиындық тудырмайды, өйткені өзімізге де осылай қамыр өзіміз жаямыз. Жаймай не ала ма, алмаймыз. Міндетті түрде қолдың қамырын сүйсініп жейді ғой балалар да. Сонда қонақ келгенде де өзіңіз де қазақтың тағамдарын жақсы көресіз ба сонда? Иә, басында мен де сол қазақтың тағамдарын дайындаймыз. Қазаққа келін болғаныңызға 15 жылдай уақыт болып қалды деп жатсыз. Өзіңіздің ана тіліңізді, өзіңіздің кәрі сұлтының ұлттық тағамдарын ұмытып қалған жоқсыз ба? Ұмытып қалған жоқпын, бірақ үйде дайындамаймыз. Осындай сол өзім маман үлкен ғой, олар постоянно дайындайды, соған барып қонаққа барамыз. Неліктен үйде дайындамайсыз? Енді балаларға да негізінен қызық шығар деймін да, мысалы анасының ұлттық тағамдарын жеп, оның дәмін тату. Әлде жарыңыз, негіз жолдасыңыз қарсы ма? Жолдасым кәрістің тағамдарын жақсы көреді. Олар сондай арасында іздейді.
Арасында дайындап тұрасыз? Арасында дайындаймыз. Кез келген қазақы отбасыда келінге жүктелетін жауапкершілік өте жоғары. Үйдің түрлігінен, қонақ күту, бала тәрбиесі деп жатамыз. Жалпы, сіз қалай ойлайсыз, негізі қазаққа келін болу қаншалықты қиын және қаншалықты жауапкершілік жүктейді? Үйреніп те кеткен боларсыз, иә? Иә, мен өзім сондай айтатын болып, қонақты жақсы көреміз, сосын неше түрлі мынандай салт-дәстүрлерін бәрін білеміз. Олай болса, іске сәт, сіздің де беш бармағыңыздың дәмін татайық. Енді өзіңіздің жалпы беш бармақ дайындаудағы әдістеріңізбен бөліссеңіз. Негізі әр үйдің беш бармағы бір рецепті болғанымен, әр үйдің, әр отбасының беш бармағы әртүрлі болады. Ал сізде қандай ерекшеліктер бар? Бізде ерекшеліктер жоқ, бірақ етін бәрі осы жарымыз айналысады. Тұздайды, не ғана. Жіліктеу дейді, иә, қазақта. Жіліктеу, тұздау, соны мойында. Бәрекелді. Иә, қамырыңыздың өзі әдемі шыққан. Негізі беш бармақты жиі дайындап тұратын секілдісіздер, иә, отбасында. Жұмасына, жетісіне міндетті түрде бір рет дайындайсыздар ғой. Иә, дайындаймыз. Жан-жағымыз үйде болғанда дайындаймыз. Қандай керемет көрініске куә болып тұрмын негізінен. Отбасы бірге осылай тағам дайындап. Енді негізінен осы жіліктерді, жалпы етті жіліктеу, етті тұздау деген істермен сіз өзіңіз айналысасыз ғой, үйде. Жіліктеп, тұздап, қазақты сүрлеп, қысқы уақытына соғым дайындап, соғымға сақтап дейсіз ғой. Олай болса, беш бармағымызда дайын болса, дастарханға жайғасайық. Енді астанда дәм тата отырайық. Астан алып отырмыздыр. Өте дәмді екен негізі. Беш бармағыңызда, еттің де дәмі. Енді тұздаған Әділбек, етті дайындаған Валентина. Қолдарыңыз зерт көрмесін. Валентина, енді байқап отырым, сіздің бір шама жетістіктеріңіз тұр екен, жана үлі-үлі тұрған алғыс хаттарыңызды да көріп, қуанып жатырмыз. Енді әйел адамға негізінен жауапкершілік жоғары ғой, отбасында болсын, өзіне жүктелген қызметте де болсын. Жалпы отбасыңыз бен өзіңіздің қызметіңізді қатар алып жүру қиындық тудырмайды ма? Жоқ. Сол ритмге үйренгенбіз ғой. Бәріне үлгереміз. Шүкір. Оның құпиясы неде енді оның? Оның құпиясы мен де бөлсе отырсаңыз. Жалпы азаматыңыздың бабын жасап, бала шағаның қамын жасап, одан бөлек мына өзіңіздің кәсібіңіз бар, оны да дөңгелетіп отырсыз. Қаншалықты ұтымды пайдалануға тырысасыз енді өзіңіз? Өмір сүру керек та, пока барлықты жасауды үлгеріп. Пока есть возможность, бәрін үлгеру керек қой. Келген жетістікке жеткен ер азаматтың артында міндетті түрде не анасы, не жары тұрады дейді. Ал кез келген әйел адамның жарқырап жүруі ол жарының қолдауының арқасында. Енді байқап отырмын, дастарханда қазақтың ұлттық тағамы да, сондай ақ кәрі сұлтының салаттары да тұр. Жалпы, енді барлығымыз жасыратыны жоқ, расымен кәрістің ашы салаттарын сүйсіне жейміз ғой. Ал өздеріңіз қаншалықты жақсы көресіздер, Әділбек? Жарыңызға жиі айтып тұрасыз ба, осы кәрістің салатын жақсы көретін едік, жиі әзірлеп тұрсаң деп? Әрине, қазір салат бізді айтсақ болады. Салат енді ашы салат, ашы салат дейміз енді. Оның аттары бөлінген кезде ол көпке бөлінеді. Біздің қазақша айтамыз ашы салат дайындау. Барлығына жалпаға да. Жалпаға да. Даладағы шаруаға негізі
балаңызды өзіңіз қаншалықты жиі үйретесіз, Әділбек? Енді ұлымды айтамын, қасыма көмектесіп деп. Енді көмектеспегенде енді қасыма жүрген өзі, өзінің тәрбиесі үйренеді оны өзіне. Көмектесесін жүрдім. Енді ананы алып бер, мысалы, кішкентай заттарды мысалы, алып бер сал, или қайтып орнына қоя сал. Соны өзін қазірден бастап үйретіп отырмын. Үйретіп отырмын. Енді ол жаңа айтқандай отбасында көрген тәрбиені негізі кейін өсе келе оның санасына сіңіріп өседі ғой бала. Сондықтан тәрбие негізінен солай қалыптасады. Аделина да мен секілді осы үйге қонақ болып келіп отыр ғой. Жазғы демалыста балалармен ойнауға. Аделина, өзің туралы айта отырсаң, негізі қазір ауылда тұрасың, Жалағаш ауылында. Қазақ тілін жетік меңгергенсің ба? Нешінші сыныпта оқисың? Мен 6-шы сыныпқа көштім. Маған ауыл ұнайды. Мен жасым 11-де. Ата әжеге көмектесің ба? Мемлекеттің ең басты құндылығы негізінен отбасы, иә. Жалпы отбасындағы әр адамның, баланың, ондағы әкенің, атаның рөлі ең маңызды рөл ойнайды. Бақыт ұғымын сіздер немен өлшейсіздер? Жалпы отбасының бақыты неде? Барлығымыз аман есен жүрсек, жан-жағымыз, туысқандарымыз бәрі аман болса, еліміз тыныш. Сосын осы арамыз енді арамызда сенім, қолдау, сыйлау дегендер ең басы сол, қалған бәрі болады деп ойлаймын. Сол үшін біз бақыттымыз деп ойлаймын. Байқап отырмын осы отбасыға келгелі бері шаңырақтарыңызға. Қазақтың ұлтымызға тән кез келген құндылықты, дәстүріміз, дініміз, діліміз болсын, барлығын берік ұстанасыз. Ал өзіңіз жалпы мұсылмандықты қабылдағансыз ба? Біз некеге тұрдық. Мұсылмандық некеге тұрдық дейсіздер ғой. Мұсылмандық мешітке некеге тұрдық 2009 жылы сол үйленген кезіміз. Кез келген жаңағы айт мерекелерінде де үйде үйіс шығарып, бауырсақ пісіріп деген сияқты кез келген. Құран оқытамыз, постоянно Құран оқытамыз. Әбден осы отбасыға. Ораза ұстайды. Ораза ұстайды. О, бәрекелді. Қандай тамаша. Олай болса, астан алып, ауқаттанып болсақ, дастарханның бәтесін қайтарайық. Бәтені әләзімнен сұраймыз ба? Әләзімнен сұрайық, ұлымыздан. Деніміз сау, еліміз аман болсын. Аумин. Қазақтың дәстүріне сай ұлттық тағамымызды алып болғаннан кейін міндетті түрде келін сәлем салып тағамдалмай ма? Олай болса, Валентинаға сәлем салғанын көрейік. Енді қазақтың келіні жолдасынан алса, табақты өзі ешқандай айып емес шығар. Бақытты болыңыз. Ол тап. Қадірменді көрермен, біз бағдарламамызды Ақмырзаевтар жанұясымен бірге атқа міну алаңында жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Есен саулығын мал жан аман ба деп бастаған қазақ үшін төрттілік жануардың орны қашанда ерекше. Жылқы малымен біте қайнасқан халқымыз әсіресе мына арғымақты ерекше қастер тұтқан. Оның шабысынан шабыт алып, ер жігіттің намысын жылқымен өлшеген. Құрметті көрермен, біздің үй бағдарламасы Ақмырзаевтар жанұясымен бірге атқа міну алаңындамыз. Жылқы малының киелілігі сол, әсіресе мынау аутизм, ДЦП-ға, ауруға шалдыққан балаларды емдеп, олардың аяққа тұрып кетуіне көп мүмкіндік береді. Ал енді сіз отбасыңызбен бұл атқа міну алаңына не себепті жиі келесіздер? Балаңызды осы атқа жиі қондырады екенсіз. Оның себебі неде? Әләзім, менде ұлым осы ат мінезді өзіміздің ата-бабаларымыз осы атқа шапқан соның қағидасымен мінезі ер жігіттің мінезіндей ер азамат үлкен болсын деп ат мінезді болсын деп осы атқа міну бізді отбасылық дәстүріміз дейсіз ғой. Иә. Ал енді қаламызда негізінен атқа міну алаңдары көп емес қой. Оған дейін ауылға жиі жіберіп тұратынмын деп тұрсыз. Сонда Әләзім қанша жасынан бастап атқа қона бастады? Әләзім өзі 3 жасынан бастап атқа мінуді жақсы көрді. Өзі
жақсысыт атты. Бос уақытында, осы жазғы демалыстарында жиі ауылға барып, атқа міну мінген жақсы көреді. Әлазим, саған атқа мінген ұнайды ма? Иә. Yeah. Қанша уақыт аттың үстінде сен емін-еркін жүре аласың? Қанша жасыңнан бастап өзің атқа мінуді үйрендің? Саған аттың үстінде жүру несімен ұнайды? Біреудің жүру, атты ешкім ұстамай. Өзің аттың үстінде жалғыз отырғанда өзіңді бір үлкен жігіт, ер азамат сезінесің ба? Иә. Әп-бәрекелді. Негізінен енді ертеректе ата-бабаларымыздың өзі атқа мініп, жалпы ер жігітті кішкентайынан аттың үстінде оның шабысына ерік беріп, ерекше бір тәрбиелеген ғой. Енді сіздің тәрбиеңіздің астары неде жалпы балаңызды атқа мінгізіп үйретуде? Енді бала әкесінен көрген істейді. Ал өзіңізде жиі атқа отырасыз ба? Енді кішкентай кезімізде барлығымыз енді ауылда өскеннен кейін атқа мініп өстік. Енді қазір қол бос уақытта да демалыс күндері осы серуендеуге бір сағат, екі сағат жүргенде өзім ұнатамын. Тамаша, олай болса әкесі мен баласының атқа қонған шабысын тамашаласақ. Халқымыз жылқы малын ерекше қастер тұтқаны сол, әрбір ұл баланың азамат атанғаннан кейін міндетті түрде осы атқа мініп, оның жылқының үстінде өзін еркін сезінуіне ерік берген ғой. Ал енді Әлазим де азамат атанып, сүндеттелді. Осы сәтте сіздер білуімше отбасы болып көкпар ұйымдастырған екенсіздер. Әлазим сүндетке отырғыздық өткен жылы. 5 жасында отырғыздық. Өткен жылы Жалағаш ауданында сол үлкен көкпар бердік, үлкен кісілердің батасын алдық. Яғни оның Әлазимнің жылқының үстінде еркін отырғандығының өзі ерекше. Оның кішкентайынан осы жылқы малына деген қызығушылығы, ынтасының зор болған соншалық, осы өзінің азамат атанған сәтінде де жылқыға атқа қонды дейсіз ғой. Негізінен өзіңіздің жалпы осы киелі жануарға деген қызығушылығыңыз қаншалықты? Мен енді кішкентай кезімде қызығушылық болды. Енді қазіргі ғалам талабына сай енді көп уақыт жұмыстарымен болып қалды, уақытта жетпей қалды. Енді қазіргі ұлымның қызығушылығы жылқыға деген өте үлкен болып тұрған, мен өзіме қуаныштымын. Мұның астарында да үлкен тәрбие жатыр ғой. Жалпы ер азаматты ер жүректілікке, қайсарлыққа, батылдыққа тәрбиелеуде жылқы малының да рөлі орасан. Әлазимнің өзі жылқы талғамайды дейсіз ғой. Кез келген жылқыға өзі еркін отыра береді. Кез келген адам үшін негізінен ең маңызды құндылық ол уақыт. Уақытты тиімді өткізу, әсіресе мынау отбасылы болғаннан кейін отбасына, балаға уақытты бөлу әр адамның маңызды міндеті деп ойлаймыз. Ал өздеріңіз жалпы отбасы болып уақытты қаншалықты тиімді өткізесіздер, қаншалықты пайдалы өткізесіздер, Әділбек? Әрине, уақыт жұмыс уақытынан кейін кешкі уақыттарда аулада өткіземіз. Демалыс уақыттарын саябақтарға, ойын сауықтыру орындары бар қазір қалада көп әдемі ашылып жатқан. Және де осындай Әлазим ұлымыздың отбасы қыздарымыздың сұрауымен атқа міну
уақыты ол әрине бірінші орында бізде, отбасымызда. Енді бүгінгі демалыс та, бүгінгі сұхбат та өте керемет әрі әсерлі болған секілді. Сондықтан сіздің отбасыңызға, сіздің жанұяңызға үлкен рахмет. Әлгінде айтып кеткенде уақыт ең маңызды құндылық дейміз ғой. Осы алтын уақыттарыңызды бөліп, бізге көңіл бөлгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Жанұяларыңызға тек қана табыс, береке, бақыт тілейміз. Қадірменді көрермен, біздің үй отбасылық танымдық бағдарламасы осымен тәмәм. Әрбіріңіздің шаңырақтарыңызға шадыман шаттық пен мол бақыт тілейміз. Амандықта жүздескенше.